Сәлеметсіздер ме, достар? Бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Мына жерде бай мен, әйтеуір менің есімім осы менің үйім. Мына жерде телевизор көріп отырмын. Эх, ішім пысып кетші. Бұл жерде отыра беріп. Әйтпесе дейтін бір көршім жоқ қой бір. Ішім пыса береді. Мына жерде телевизорда да адам қызық жоқ. Кухняға барып келейінші. Тық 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 тық. Кім мынау? Кімсің сен? Мен жаңадан мына үйге көшіп келгем. Мен көршімін жаңадан. Қазір тоқта, терезеден көрейін сені. Ойбу, сен не бомжсың ғой сен? Өзіңе қалай болсын, өзің бомжсың. Қайсы тоқта, үйіме кірмейсің. Бір сен маған үйіңді көрсет. Жүріңіз. Ой, кірме менің үйіме. Бол, кет. Кет бол. Көш. Ей, Барайтын. кет. Үйіңді көрсет бәрі. Сенің үйің қайсы? Үйім міне. Мынау ма сенің үйің? Тоқта, тоқта, бір орында тұр. Қайсы сенің үйің, осы ма? Иә, иә, иә. Ой, бұл мына не мына топырақ, топырақ. Түн батып жатыр ғой. Фуй, ойбай, ой, шөп өсіп кеткен ғой үйдің ішіне. Ей, давай көрші. Давай, давай. Есікті алып кетіңіз. Мен сені үйіме кіргізбеймін. Ұйықтаймын мен, кеттім. Уф, сол сағат ойбай, 8-ін кетті. Мынадан киімді қай киімді кисем болады? Үстімде менің киім жоқ қой қазір. Ұйықтайын. Уф. Так, ана көрші үйіме кіріп кетпесінші, қарап жүру керек. А то үйдің кіріп кетсе та. Келе жатыр ғой мына көрші. Ей, көрші, не болды? Тық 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 тық. Не болды? Не болды, көрші? Айтсай. Шықсаңшы, айтам. Ей, кет менің үйімнен. Ана жерді мұзба. Бассейнге түспе. Кет. Кет менің үйімнен. Бұл алмазбен кіргізесіз бе? Алмаз? Бер алмаз. Кіресің. О. Әлі емес. Жүр, кір үйге. Қазір, қазір. Тәу, жүр менің үйіме, кір. Так, үйімді көр, бірақ сандықтарға түспе. Ой, кухняға кірмек қой, ей. Кухняға кірме. Бұл жақтан даттарым. Кинотеатрға кіресің бе? Бассейнге түсіп пе, бассейнге? Бассейнге түсіп не істейсің? Міне осындай үйім. Давай, давай. Давай. Үйіңнен шық бол. Бол, қалған кейін көресің. Сен маған бір-ақ алмаз бердің. Шық үйімнен. А, қазір кетесіз бе? Ей, мен бір жерге кетуім мүмкін. Қазір демалайыншы. Уф, бас, аяғым ауырып кетті ғой құрсын. Машинаға отырып келейінші мен. Ой, аяқ асты жаңбыр жауып кеткен несі? Ай, жаңбыр құйып кетті ғой. О, құйды ғой. Мынау ма шынымен ана көршінің үйі? Машинаға отырайын. Так. Машинаға отырып не істесем болады? Машинама отырайыншы. Бір жерге барып келмесем. Опа. Мына жақтары не болып кеткен? Мына жерде кішкене бір демалып деген сияқты. Не істеп Мен көшем. Так, мына жерде не аз? Мына жақтар дейтін бұзылып кеткен мына жер дейтін. Қазір машинамен барып көрсетейін. Так, мына жер мінекей. Мына жердің бұрын да біреудің үйі болғанда Не жарылып кеткен, әйтеуір сондай болған. Эх, мына көрші бай. Мына жерде де сол, мына жерде бір кісінің, жақын кісінің үйі болғанда сол жарылып кеткен. Үй осындай ғана ғой сол үйдің. Эх, жаман болған. Эх. Мен өз жерден тоқташы. Ана көрші менің үйіме кіріп кетпеді ме? Үйді қарап келеміз. Бағана машинаны қояйын. Ой, дұрыстап қоймай. Қазір. Так. Так, мен үйімді барып көріп келейін. Үйімді аты. Ойбай. Не болып кеткен, е? Так, не болып кеткен, е, үйім? Осы қылышын табайын. Жоқ болып кетті. Так, мен мына жақтан подвал көріп тұрмын, осы жақта ғой мен. Киелі заттарым. Жақсы жабық. Кілтті алып тексерейік. Түгел ма, түгел емес па оны. Мен бір есігімді құлыптап кеттім. Ей, мынау не, мынау көтер. Уф. Так, көрейік. Алмас түгел, ей, түгел сияқты. Жақсы, жақсы түгел алмас. Железо ше, железо так. Мына жерде чё-то біреу жоқ. Алмастан аяқтар да жоқ. Мына жақты көрейінші. Так. Бордың нәрсеге жоқ. Ұрлап кеткен ба? Кет, көршіден сұрап келейінші. Ойбай, ойбай. Мына көрші емес пе? Шын, қазір көрші болып қалса не болады екен, ә? Көршіні полицияға тек мына салып қояйық. Осы өзім ұстап жүрмін бе? Кет, мына тағы шығайын. Мына көршіден сұрап келейінші. Так. Көршіге кеттім. Көршіден сұрап келейін қазір. Үй, мынау ғой. Ей, үй не болып кеткен? Шөп өсіп кеткен. Түк, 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 түк. Көрші. Ей, көрші. А. Шықшы бері. Газ. Мен басыңда бас киім қайда? Бас киімді ме? Кимейсің ба? Жоқ, ауытып алғам сол. Сен мен үйіме кірмедің бе? Чё-то алмас сондай түгел Жоқ, емес қой. жоқ, жоқ. Шынымен ба, е? Шынымен. Тағы ұрлап жүрме? Болмаса басқа біреу кіргенін көрмедің бе, е? Әйтеуір біреу кіріп қашып кеткен. Бәсе, бірақ та мен үйге кірсем бір жап-жасыл біреулер жүрді ғой. Киіммен, қолдарын созып. Солар ғой деймін, е? Солар шығар сол. Жарайды енді, жақсы. Давай, давай. Давай. Уф, мына көршіміз ғой, бағанағылар ғой деймін. Көрші, көрші, тоқташы. Не болды, не болды? Екеуміз, неме еді, PlayStation ойнамадық па? Мен үйімде PlayStation бар. Саған ақша берейін бе? Беш. Керек пе ақша? Жоқ, жоқ, керек емес. Алмай қояйыншы. Ей, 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 басымды түспе. Бар, шық ана жаққа. Шық. PlayStation Жаңбыр жауып ойнамаймыз кетті, үйіңе бар. Давай, Сен- давай, көрші. Иә, үйіңе бар. Кәдімгідей PlayStation дейді ғой ана көрші. Ойнатайын ба? Қазір бірінші ақша алып шығайын. Бірақ одан мен ақша сұраймын, өйткені PlayStationға енді жайдан жай кіргізбеймін, еще оған үйіме де кіргіземін. Ол бірақ мен үйімде тоқта, PlayStation бар екенін қайдан біледі? Ол емес па тонаған, е? Болмаса дейтін, мен бағана біреулер ұрлағанда әйтеуір айтқан шығар соған көрші. Е, мына жерде PlayStation бар, мынандай деп. Әлсек ұйықтасай? Сондай шығар. Бұған енді көп алмаз берген, 13 алмаз. Болды. Мына теріп алайын. Мен қазір ұйықтап келейінші, сәтте ұйқым бітті болсын. Тағы да түн батқанша. Жаңбыр екен. Так, тұрдым ғой, кеттім, досыма барып келейін. Ой, көршіме. Так, көршіге барып кел. Кел, ойна деп келінші. Алло, ой, көрші. Ей, көрші. Шық. PlayStation ойнағың келіп тұр ма? Иә. Жүр онда. Ей, тоқта, тоқта. Маған бірақ үйге кіру үшін ақша бер. Менде ақша жоқ қой. Үйіңде тым болмаса бір алмаз бер, бар. Үйіңе бар. Газ. Осы жерде күтемін үйдің алдында. Бірақ қана алмаз. Бірақ алмаз? Әке. Бер маған. Ей, берсей. Ой, сын жерді. Жүр енді мен артымнан. Тоқта, тоқта. Енді сен бердің ғой, мә. Саған соны 14 қылып қайтарып бердім. Ал. Жүр мен артымнан. Жүр, досым. Ой, көрші, жүр. Кеттік. Үйге кіре бер сен. PlayStation қаяқта тұр? Жүр, жүр, астына. Мен артымнан жүр, мен артымнан. Көріне үйім осындай мен. Күшті екен үйіңіз. Эх, көрші, тоқтам. Бірге саған бір тосын сыйым бар. Саған мына бөлме сыйлыққа. Нәде? Ой! Осылар ма болып жүрген сіздің үйіңізде? Білмеймін. Ор! Бол, тұрдым. Жүр мен артымнан. Міне, мына жерде сен шомылатын, енді дәретханаң бар. Ал мына жерде ұйықтайсың, сен компьютерің. Жүр мен артымнан. Осы жерде тұрасың, заттарын сал үйіңе алып кел. Тоқта бірінші, жүр, PlayStation ойнап қайтайық, жүр. Сіз сияқты заттарын тұра берсін, керегі жоқ. Сен енді Өз заттарың бітіп қалып тұр. Сен енді кедейсің ғой, ә? Иә. Эх. PlayStation осы ма не? Кел маған. Ойбай, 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 сен ұтып кеттің ғой. Ұр, ұр, мен ақпын. Мә, мә. Ойбай. Ойбай, PlayStation сынып қапты. PlayStation сынып қалды. Жүр онда берген әріне. Берге. Ойбай, ойбай. Давай, давай. Ой. Ой, ой, отсына. Ойбайынан бір сынып кетті ғой. Берген әріне. Қайда? Өзім жөндей саламын, берге. Давай, ойна. Давай. Давай, давай. Ұрысай, ұрысай. Ойбай, ұттым. Қызық па жер кеттік? Қызық екен. Жүр, енді сен үйіңе барайық. Жүр, үйіңе бар да заттарыңды мына бөлмеге алып кел. Жүр, былай. Кеттік. Міне осы бөлме. Есігін ашып қойдым болды. Вот, тауым. Кеттік, далаға шығып бассейнге шомылып шықпадық па? Жарайды. Сен дейтін қарапайым жақсы адам екенсің, ә? Сені дейтін ана жақта мен достарым үйіңді көрсеткен көп сен бомж дейді ғой, кедей ма бір нәрсе дейді. Жүр досым үй артқа. Жүр. Былай келем қазір. Сол достарым сөйтіп айтты, сен мазақтап жүреді. Саған өзім ақша берем ғой саған. Аха. Сен жақсы адам екенсің, қарапайым. Саған машина сыйлайын ба? А? Жоқ, жоқ. Өзім сала беремін. Ойбай, мынау не мынау? Ұр. Кеттік ау. Жерге. Мына кім сынып тастады? Менде бір блок болған, қара. О, өте қарапайым адам. Оп. Жүр. Ей, ей, кедей, енді сен бүгіннен бастап менің досым бол. Давай, давай. Ал мен сенің атың кім негізінде? Мен негізі шын атым, шын атым Әлихан. Әлихан ғой, Әлихан, дәл таптыңыз. А, маған дейтін бір досым айтқан, мен осыны бір жерден көрген сияқтымын, бірақ атын білемін, Әлихан деген. Әлихан ғой, ә? Иә, иә. Ал менің атым Әмір. А, мен де сол Әмір деген, сізді көргенмін, сізді. Сіз екенсіз ғой Әмір деген. Мен, білесің ба, танымал адаммын ғой, ютубта, телевизорда жүремін. Сіз де неше футбол ойнайсыз. Не, Әйді, футболды зат мақтаймын. ішін шығарып тастаймыз да, керек. Қандай жарған құрсын, естелік болып қалады ғой саған. Тым болмаса бұл жерден тау, тау деп па, мынау бір жота сияқты. Шөп шөп болып кеткен. Кеттік, машинаға отыр. Жүр, машинаға отыр. Қазір мен отырайын. Мен машинаға отырмын, машинаға. Давай. Қазір күт. Күте тұр. Онда мен айтайын да, түсін. Жүр, мен өзім айдай беремін. Жарайды, қазір мен барайын. Ал. Кеттік, артқа айдайын. Ал, қара, досым, көрдің бе, Әлихан? Ойбай, қатты Міне, жүреді осындай. екен ғой. Әмір, Ал, Әмір, қатты жүреді екен ғой машина. Қазір Қанша алғансыз? Қанша алдың? Бұны мен 100 миллионға алғанмын. Ана ННН деген білесің бе? Содан да қымбат қой бұл машина. Так, былай. Кеттік, гаражға Опа. қойып қойсаңыз енді. Бір кішкене айдайық та. Енді жақында осы жаққа мен бір қала тұрғызайын деп жатырмын. Болмаса магазин болсын. Адам алып келіп кетті. Айдалада тұрамын осындай. Іш пысып бітті. Маған дейтін енді блоктар сатып алу керек. Бір алысқа барып. Бұл жерден қала әлем алыс, сол жаққа барып бір блоктар сатып алу керек қой. Сосын осы жаққа магазин салып, сөйту керек қой маған. Естіп тұрсың ба? А, аға, есімде, есімде ма бұл? Сізбен бір қалаға барып едім ғой мен. Сіз маған дәу үй беріп едіңіз ғой. Дәу бір Қандай? квартира. А, жоқ, жоқ, жоқ. Ой, ондай болмады. Біз дейтін кішкентай болғанда біздің менің атам, сенің атаң, менің атам дос болды ғой, білесің бе? Сол кезде бізді машинамен апарды ғой қалаға. Иә, сол жақта қыдырып едік қой. Қанша сағат жүрдік? Ол жаққа ма, бір қала алысырақ енді. Ол жаққа бір 4 сағатта жүрген шығармыз. Вот, гаражға кіргіземіз. Ал, заттарыңды алып кел үйіңнен. Тұра берсін, тұра берсін. Ал, ал, сен сен бассейннен шомылып жүре бер. Тоқта. Досым, бері кел. Бері кел. Қайдасыз? Эми видеоны аяқтайық, ә? Мен видео түсіріп жүрмін ғой. Ал, ал, достар, бүгін біз видеоны аяқтайтын боламыз. Каналға тіркеліп кетіңіздер және не істейміз? Лайк басып кетіңіздер. Қоңырауды неме етесіз? Подписаться етіп кетіңіздер. Сіздермен бірге Қазір аяқтамай тұра тұрайық, суретке түспедік па? Ой, енді менде суретке түсетін ештеңе жоқ қой. Болды, түстік. Достар, сіздермен бірге болған мен, Әмір Роблокс. Видео аяқталды. Сау болыңыздар.